Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыста балабақшалар жетіспейді. Мектеп жасына дейінгі 14 мың бала өз кезегін күтіп отыр. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Гоголь мен Ленин көшелерінің қиылысындағы жөндеу жұмыстарымен танысып қайтты. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасы жас тәртіп сақшыларымен толықты. Ант қабылдау рәсімі салтанатты жағдайда өтті. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Аймағымызда 33 мектепке дейінгі мекеме жетіспейді. Бүгінде 14 мың бүлдіршін кезекте тұр. Ал республикалық бюджеттен балабақша салуға қаржы бөлінбейді. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бағдарлама аясында мемлекеттік және жекеменшік мекемелер бірлесіп балалар бақшасын салуды ұсынды. Өңірде балалар бақшасы жетіспейді деп шулаған ата-аналардың шағымы қашан орындалатыны белгісіз. Жылдан жылға балғындар саны да артып келеді. Елбасы да кәсіби деңгейде бүлдіршіндерге мектепке дейін білім беруді қатаң тапсырған. Ал балалар бақшасы салынбағандықтан кезекте тұрған 14 мың бала теледидарға телміріп, үйлерінде тәрбиеленуде. Ата-аналар балабақшаның кезегі келгенше перзентінің жасы өтіп кетпей ме деп қауіптенеді. Олардың көпшілігі Қарағанды, Теміртау қалаларында тіркелген. За счет рационального использования площадей в действующих организациях образования. Соңғы 2 жылда бүлдіршіндерге лайықталған мекемелерде мыңнан астам бала қамтылған. Алдағы уақытта 300 орындық балалар балабақшасы қолданысқа беріледі деп отырмыз. Өзекті мәселені шешу үшін жекеменшік балабақша ашып, ескі ғимараттар жөндеуден өткізу қажет. Себебі жаңа нысан салғаннан гөрі ескі ғимараттар жөндеуге аз қаржы жұмсалады. Балалар бақшасын жаңадан салса 750 миллион теңге. Бос тұрған ғимаратты қайта жөндесе 350 миллион теңге жұмсалады екен. В настоящее время в Абайском районе завершается реконструкция здания бывшего. Қазіргі таңда Абай ауданында бұрынғы санаторий жөнделіп жатыр. Онда жылдың соңына дейін 75 баланы қабылдау тиіс. Жергілікті бюджеттен 48 миллион теңге бөлінді. Шенеуніктің айтуынша, республикалық бюджеттен балабақша салуға қаржы бөлінбейді. Сондықтан бұл түйткілді жергілікті билік өздері шешуі қажет. Ал әкімдіктің өз қаржысы болмағандықтан амалсыздан кәсіпкерлерге арқа сүйеуге мәжбүр. Алайда жекеменшік балабақшалар пайда түсіретін бизнес көз емес. Оған ұсыныс білдірушілер де некен саяқ. Дегенмен облыс әкімі қарағандылықтарды осынау бизнеспен айналысуға шақырды. Шенеуніктер құжаттарды реттеп беріп қана қоймай, субсидия бөлуге де уәде берді. В настоящее время в Абайском районе завершается реконструкция здания. Қаржылық мәселелерді алдағы уақытта тағы да қарастырамыз. Білім басқармасы мектепке дейінгі білім беру мекемелеріне мониторинг жүргізсін. Аудан қала әкімдері бұл мәселені шешудің тиімді жолдарын қарастырыңыздар. Шара аясында жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша бос тұрған ғимараттарды жөндеуді қолға алыңыздар. Жақын арада Теміртауда 300 орындық балабақша қолданысқа беріледі. Ол ғимарат бұрынғы психоневрологиялық диспансерде орналасқан. Сондай ақ 2018 жылы Дубовкада, Ботақарада және Приозерскіде мектепке дейінгі мекемелер салынбақ. 2019 жылы 9 шағын орталық ашылады. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздік негіздерінің бірі рухани келісім. Бүгін осындай атпен облыс әкімдігінің ұйымдастыруымен дөңгелек үстел жиыны өтті. Аймағымызда алғаш рет кеңейтілген түрде өткізіліп отырған отырысқа облыстағы барлық конфессиялар мен этномәдени бірлестіктер қатысты. Толығырақ тілші тарқатады. Осыдан тура 24 жыл бұрын, яғни 1992 жылы мереке күндерінің қатарына 18-ші қазан рухани келісім күні болып бекітілген болатын. Атаулы күнге орай облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық этностар мен діни конфессия өкілдерін жинап, тәуелсіздік жылдарындағы еліміздің қол жеткізген ең маңызды жетістігі бейбітшілік пен келісім екенін атап өтті. Сіздерді және сіздер арқылы облысымыздың барша тұрғындарын рухани келісім күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бүгінде жер жаһанның үрейін туғызып отырған діни қақтығыстардың соңы үлкен соғысқа ұласып жатқанын көз көріп, құлақ естіп жүр. Мұндай келеңсіздіктердің алдын алу мақсатымен елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен 1992 жылы Алматыда рухани келісім күнінің бірінші конгресін өткізген болатын. Қазақ елінің осындай жарқын бастамаларын қуана қолдаған конфессия басшылары да радикализм идеяларына қарсы мақсатта мемлекеттік билік органдарының осы күнге дейін атқарған қызметтеріне 10 бағасын беріп отыр. Негізі елбасымыздың саясатының арқасы деп түсінеміз. Неге десеңіз, елбасымыз осы Қазақстан тәуелсіздік алған күннен бастап осы ел ішіндегі бірлікті, жаңағы татулықты, бейбітшілікті сондай терең уағыздап, терең насихаттап, яғни сол бейбітшілікті сақтап келе жатыр.
Отырыс соңында аймақ басшысы жиынды қорытындылай келе, қатысушыларға қоғамымызға қатер төндіретін жат діни радикализм және экстремизм актілерін болдырмау, сондай-ақ еліміздегі бейбітшілік пен рухани келісімді нығайту жолында бөгет болатын діни шиеленістерге қарсы тұруға шақырды. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аудандарда сүт қабылдайтын цех және ауыл шаруашылық кооперативтерін ашу қажет. Бұл облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің тікелей тапсырмасы. Аймақ басшысы аудандарда жеке кәсіп ашуға ниеттенгендердің саны көп, бірақ ауылдықтар кәсіпкер болудың қыр-сырын білмейді деп отыр. Сондықтан шенеунік аудан басшыларына сондай жандарға дұрыс бағыт беріп, қол ұшын созуды тапсырды. Қарағанды облысында бүгінде 75 мыңға жуық жеке қосалқы шаруашылығы бар. Оның тек 54% тауарлары дүкен сөрелерінде кездестіруге болады. Бұның себебін шенеуніктер сойыс орындарының ауыл шаруашылық кооперативтерімен сүт қабылдау пунктінің жоқтығымен байланыстырады. Сондықтан да қайта өңдеу кәсіпорындары 60%-ға жүктелген екен. Мәселені шешу жол ретінде мал семіртетін алан құру қажет, және мал сою орындарын құру жоспарлануда. Ол мақсатты жүзеге асыру үшін қосымша тоңазытқыш, тағы бір қатар құрал жабдықтар қажет. Облыс басшылығы мәселені ауылдықтардың өздері ақ шеше алатынын айтады. Ол үшін тек өзінің жеке кәсібін де ашу керек. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша алғашқы капиталды да алуға болады. Сөздерінше несие алуға жеке кәсіпкерлікті рәсімдеу ғана жеткілікті. Дегенмен елді мекендерде кішігірім бизнес ашуға қызығушылық танытқандардың қатары аз. Бар болғанның өзінде олардың кепіл ретінде қоятын мүлкілері жоқ екен. Сондықтан облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков сала басшыларына да стандарты барынша кәсіп ашуға шақыруды тапсырды. Мы пока раскачаемся. Егер адам кәсіп ашуға ниеттенсе, оған жедел түрде көмектесу керек. Өйткені біз ойланып жатқанда бұл мақсатқа бөлінген ақшаны біздің оңтүстіктегі әріптестеріміз игеріп алады. Бұл тікелей бізге бөлініп жатқан ақша емес. Аудан әкімдері кооператив құрудың құжаттарын рәсімдеп, тіркеуге білек сыбана кірісу керек. Бұл аймақ әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің отырыста айтқан қатаң бұйрығы. Ал облыс басшысы жуғарада сүт қабылдайтын 60-тан астам орынды құруды, сондай-ақ 3000-ға жуық мал жемдейтін пункті ашуды көздеп отырғанын мәлімдеді. Тіпті 5000 адам жұмыспен қамтылады деген әкім мырза ауыл шаруашылық министрлігінің тікелей тапсырмасымен аудан әкімдері адамдарда кәсіпкер болуға қызығушылығын қалай ой ту керектігін үйретіледі дейді. Мирамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Фитохимия халықаралық ғылыми өндірістік холдингі венгриялық әріптестермен меморандумға отырды. Астанада өткен Қазақстан мен Мажарстан бизнес форумында кәсіпорындар бірегей дәрілік препараттардың өндірісін кеңейтуге байланысты өзара келісімге келген. Бүгінде фитохимия кәсіпорны дәрілік препараттардың 2 миллион ампуласын және 150 миллион таблетка мен капсула өндіреді. Холдинг өндіріс ошағын кеңейтіп, қосымша учаскеде салуды жоспарлауда. Венгерлер компанияға қаржы салып, дәрілерді қаптау және Еуропаға тасымалдаумен айналыспақ. Холдинг басшыларының пікірінше, қарағандылық зауыт жусаннан жасалған ісікке қарсы қолданатын арглобин препаратын шетелге экспорттауды көздеп отыр. 19 қазан күні Асылбек Дүйсебаев Гоголь мен Ленин көшелерінің қиылысындағы көлік жол торабында болып қайтты. Көшпелі жиын барысында облыс әкімінің бірінші орынбасары Благоустройство коммуналдық мемлекеттік мекемесінің басшыларына ескерту жасады. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Келер жылы республика даңғылынан бастап Тәттімбетке дейін көлік тас жолын салу жоспарлануда. Сонымен қатар Гоголь көшесінде күрделі жөндеулер жүргізіліп, тағы 131 аумақта орташа деңгейлі жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Бұл жайлы көшпелі жиын барысында айтылды. Гоголь көшесіндегі жол 6 жолаққа дейін кеңейтіліп, жаңа тротуар және техникалық тротуарлар болады. Кондитерлік фабрика маңындағы көлік жолдары да кеңейтіледі. Жиын барысында облыс басшысының орынбасары қала әкіміне 2 апта ішінде көлік жолдарын жөндеулер тізбесі негізінде қоғамдық кеңес құруды тапсырды. Сонымен қатар Асылбек Дүйсебаев Благоустройство коммуналдық мемлекеттік мекемесінің жетекшісі Нұрлан Мүсірепов пен техэксплуатация басшысының орынбасары Қали Орызбаевтарға сөгіс жариялады. На третье уже техники пришла, это погрузчики. Қар жинайтын көліктің 3-тен 1 бөлігі келді. Олар тиегіштер. Қараша айының басына дейін қар жинауды аяқтаймыз деп ойлаймын. Көшпелі жиынның қорытындысы бойынша облыс әкімінің бірінші орынбасары қала әкімі мен бірнеше сала басшыларына тапсырмалар берді. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қалалық ішкі істер басқармасындағы полиция құрамына қабылданған тәртіп сақшылары ант қабылдады. Сондай-ақ лейтенанттар офицерлік шенге ие болды. Оған қоса қысқы маусымға байланысты киімдер де тапсырылды. Аталмыс іс-шаралар салтанатты түрде өткізілді. 28 жастағы Айжан Мұсатаева Шет ауданы Ақжал кентінен келген. Айжан Дәрбекқызы бір жылдан астам тәртіп сақшысы болып қызмет атқаруда. Бұған дейін Абай аудандық ішкі істер басқармасында еңбек еткен. Бүгінде қалалық жол патрульдік полиция полкының психологы болып жұмыс істейді. Полиция болуды жасымнан армандағанмын, дейді Айжан. Осы қабылданған антыма алдағы уақытта адал болуға және ел игілігі үшін қызмет атқаруға сенемін, атқарамын деп сенемін. Енді бұл ішкі істер органдарына қызметке тұруға бала кезімгі арманым еді өзімнің. Осы арманыма қол жеткіздім. Бүгінгі күн мен үшін ең қуанышты, ең ұмытылмас күн болды. Ішкі істер басқармасы басшысының шешімімен полиция құрамына 50 жас маман қабылданды. Ал ішкі істер министрінің жарлығымен 10 адам офицерлік құрамға өтті. Қызметке қабылданған жас мамандар салтанатты түрде ант қабылдап, офицерлерге шен табысталды. Сондай-ақ арнайы жасақ жекпе-жек сайыстарынан өнер көрсетті. Осы сотрудниктер, осы алынған сотрудниктер мына қалада, қаламызда қоғамдық қауіпсіздік қылмыс ашуға жұмыс істейді. Жас әр сотрудниктерге айтарым, енді жұмыс мына алған званиясы соны сақтап, әр қарай біздің қоғамымызда үлкен қызмет істеулеріне тілектеспін. Жас мамандар 3 айлық курсты бітіріп, міндетті барлық сынақтан өтіп келген. Енді қоғамдағы қауіпсіздікті сақтауға белсене атсалыспақ. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Гиппократ клиникасындағы кезекті ашық есік күні бас ауруларының алдын алуға арналды. Медициналық мекеме мамандары қала тұрғындарына нейрохирургиялық дерттер бойынша тегін кеңес беріп, емдеу шараларына түрлі жеңілдіктер жасады. Нейрохирургиялық дерттер бас ми ішінен және ми қабыршағынан болатын орталық жүйке жүйесі ісіктері, жұлын миының омыртқаның ісіктері, бас миы бағанасының мишықтың ісіктері болып бөлінеді екен. Қазіргі уақытта нейрохирургиялық диагностиканың негізгі тәсілдері компьютерлік, магнитті резонансты томография және ангиографиялық микрохирургиялық болып бөлінеді. Бұл тәсілдер операциялық микроскоптардың дамуы, бас сүйек, мидың зақымдану дәрежесін анықтап, бұрын қол жетпеген ми ісіктерін алып тастауға мүмкіндік береді, дейді клиниканың невропатолог дәрігерлері. Около 30 больных. Таңертеңнен бері 30-дан астам әртүрлі жастағы емделушілер келді. Жалпы тамыр патологиясы бүкіл әлемде кең тараған. Тамыр патологиясы халықтың жұмыс істеу қабілетін көрсеткішіне іспеттес, себебі ол адамның жасаруына, жұмыс істеу қабілетіне жауап береді. Пациент у нас ложится на аппарат, то есть вот у нас специальная укладка именно для шейного отдела. Программа подобрана, заносится в компьютер, и каждый день на протяжении 22 сеансов происходит лечение пациента. То есть подбирается тяга, тяга увеличивается каждые несколько сеансов, определенный угол, тоже он может увеличиваться, меняться этот угол. Көптеген жағдайда бас ауруы иық белдеуінің, мойынның, шаш түбінің және иектің бұлшық еттерінің ширығуына байланысты. Бас ауруының бұл түрі ширығудан бас ауруы деп аталады. Шара аясында декомпрессионды құрылғының емдеу барысында қолданады. Жалпы біздің ауруханада осындай екі жаңа құрылғы бар. Ашық есік күндері аталмыш терапияларға жеңілдіктер жасалып тұрады, дейді реабилитолог дәрігер. После сеанса лечения на аппарате пациент получает. Аталмыш құрылғыдан кейін емделуші физио ем қабылдайды және емдік шананың соңында оған қосымша дене жаттығулары тағайындалады. Нәтижесінде біздің емделушіміз декомпрессионды құрылғыда емделіп қана қоймай, сонымен қатар физикалық жаттығуларды жасайды. Емдік шара 22 процедураны қамтиды. Айта кетейік, ашық есік күні емхана басшылығымен жылына бірнеше мәрте өткізіліп тұрады. Жоғарғы білікті мамандардан қандай да бір дерт бойынша тегін кеңес аламын деген кез келген қарағандылық Гиппократ ауруханасына 15 қарашасына дейін тіркеліп, дәрігер қызметін тегін пайдалана алады. Келесі ашық есік шарасы 15 қараша күні Нұркен Абдіров даңғылы 33 мекенжайы бойынша өтеді. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы Бауыржан Момышұлының келіні Зейнеп Ахметова Қарағанды қаласына келді. Бұл жазушы қоғам қайраткерінің Кеншілер шаһарына алғашқы сапары. Шуақты күндер Бабалар аманаты кітаптарының авторы бірнеше күн бойы қаламыздың жоғарғы оқу орындарында дәріс оқып, өз оқырмандарымен кездесуде өткізеді.
Қаламызға алғаш рет аяқ басқан Батырдың келіні алдымен бірінші Қарағанды арнасына келіп сұхбат берді. Зейнеп Ахметова Бауыржан Момышұлы жайында естеліктерімен, Батырдың ұлағатты сөздерімен бөлісіп, бала тәрбиесі, ұлттық құндылықтар жайында да сөз қозғады. Батыс келіп жалаңаштады, шығыс келіп тұмшалады. Сонда ортада қазақ есеңгіреп қалды қазір. Көрдің бе, біз екі шетінде тұрмыз. Ана қара орамалға оранып, тұмшаланып, өрімдей қыздар тіпті мінандай жас өспірім кішкентай балдырғандарға дейін қап қара қылып қара орамалды салып қойған жап жас жігіттердің мына күйектей қылып сақал қойып алған ата бабамызда жоқ нәрсені. Енді ал енді бір жағын қарасаң түгел жалаңаштанып кетті, кеуде кетті. Бүткіл сан барлығын көрсетіп, әсіресе мына қыздарымыздың қадір қасиеттері бір әлгі көзге сұлу көрінетін романтикалық дейтұғындай қасиеттерінің көбінен айрылып бара жатыр. Барлық жерін жалаңаштап тастағаннан кейін оның ешқандай қадір қасиеті қалмай тұр. Бүгін көрсетіліп кеткен бағдарламаның толық нұсқасын жақын күндері арнамыздың сайтынан тамашалауға болады. Ал қала тұрғындары Зейнеп Ахметовамен ертең Шалқыма концерттік залында кездесе алады. Тағылымды кездесу кешкі сағат 18:00-ге жоспарланған. Келемдеушілерге есігі ашық. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.